Алматы төрінен жалғастырамыз. Ал біздің қонақжай төрімізге қадірлі қонағымыз келді. Белгілі әнші, сүйікті әнші қыздарыңыз Жазира Байырбекова. Таңшолпанда қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң, Ирина. Қайырлы таң, Берік. Қайырлы таң, ұлттық арнаның көрермендері. Әңгімемізді бірден енді негізгі жаңалықтан бастайық. Бүгін Қазақстан ұлттық телеарнасынан сағат 21:30-да Айнымас Айғаным телехикаясы көрермен қауымға жол тартады. Осы телехикаяның саундтрегін өзіңіз орындап шықтыңыз. Бұл қалай жүзеге асты? Ұсыныс кімнің тарапынан болды? Ұсыныс осы киноның продюсерлерінің тарапынан болды. Ол кездерде енді өзім кішкентаймен отырып, қалай болар екен, мен көбінесе интервьюға, сұхбаттарға бармай жүрдім ғой. Тек қана бір рет ән айтып кететін жерге барып, көбінесе қызымның қасында болуға тырыстым. Бірақ уақыт тауып, сол әнді орындап, саундтрекке түсіп шыққаныма мен қуандым. Бәрі біткеннен кейін, өйткені ән өзіме ұнады. Жаңағы киноның сценарийі өзіме ұнады. Сценарийді алғаш әнді орындайтын кезде бірінші сценарийді оқып алу керек қой. Сол көрген кезде, оқиғаны маған түсіндірген кезде әнді айтайын десем, көзімен жас шығып кете береді. Әнде әйелдің қиын тағдыры, соңында бақытқа жететін тағдыры мені толғандырды. Және жалпы әйел заты, әлемдегі әйел затының, әйел адамның жауапкершілігі мол ғой. Қашан да жауапкершілігі мол, тек қана біздің қазақта емес, әлем бойынша. Ал соның ішінде қазақтың әйелі болу, ол өте үлкен жауапкершілік. Сол жауапкершілікті сезіне білсін деп мүмкін әрі тәрбиелік мәні бар фильм, осылай сценарий ойластырған сияқты. Мен өзімде ол сериалды көргім келіп тұр. Керемет актерлар ойнады. Сіздерге де көруге кеңес беремін. Барша көрерменді осы Айнымас Айғаным телехикаясын тамашалауға шақырамыз. Дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 21:30-да бүгін алғашқы бөлімі назарларыңызға ұсынылады. Осы отандық кино әлемі дамып жатқанына мен шын жүректен қуаныштымын. Басқа елдердің жаттанды оқиғаларын алып, сериал түсіргенін біз өз халқымызға көрсетпей, өз актерларымыздың өнерін, өз режиссерларымыздың талантын, өзіміздің отандық өнімдерді көрсеткен маған мақтаныш қуаныш сыйлайды. Және осы телехикаяға арнайы түсірілген, саундтрекке түсірілген бейнебаянда бар, өте әсерлі шыққан, өте әдемі шыққан. Осы рөлді сізде сезініп, Айғанымның бүкіл сезімін білдіре алған сияқтысыз. Расымен де өзіңізге бір телехикаяның желісінен жақын немесе өміріңізде болған оқиғаларды байқадыңыз ба? Арасында махаббат та бар, қиындық та бар жаңағы Айғанымның образында. Қуаныш та бар. Жалпы әйел адамның барлығында болатын оқиғалар сол Айғанымның басында болған сияқты. Кез келген әйел адам сезіне алады деп ойлайын. Әрине, арасында ұқсастық жерлер бар. Ал енді жаңа ғана сөз арасында көп сұхбаттарға бармадым. Көп уақытында қызым Дарамен бірге өткізуге тырыстым дедіңіз, иә? Әлеуметтік желіден қызыңыздың өсіп, құлпырып, күннен күнге ажарланып келе жатқанын байқап жүрміз. Рахмет. Дараның қал жағдайы қалай? Аллаға шүкір, өсіп келе жатыр. 10 айынан бастап жүріп, жүгіріп кетті. Қазір енді бір жастан 2 ай ғана асты. Сөйлеуге талпынып жүр. Қандай керемет. Қазымыздан шыққысы келмейді, қайда барсақ та бірге. Күнде жаңа қылық. Иә. Үйдің іші өзгеріп кетті, жаңа аурасы өте тамаша болып. Қазір ойлаймыз, әкесі, Қазыбек көкесі бәріміз. Осы Дара жоқ кезде бір қалай өмір сүргенбіз деп. Енді Қазыбекке айтам, Қазыбек үйден бала үзілмесінші.
ертерек үйленші деп. Не дейді ол? Сол дара үшке келгенше тағы бөпе болу керек үйде. Тезірек үйленбесең, біз тағы да бөпе өмірге келеміз деп, қалжын шыңын араластырып қоямыз. Ол енді мүмкін кездеспей жүр ма, үндемейді ғой. Қазір нешеде оның жасы? 23-те. 23-те. Иә. Нағыз келін әкелетін шақты екен? Иә, әкесі сол 23 жаста үйленген болатын. Сенің үйленетін кезің келді деп айтып жатырмыз ғой. Жалпы өмірде, өнерде қазір қандай жаңалықтар болып жатыр? Бізде сол жаңа әндер жаздырылып, бейнебаяндар түсіріліп жатыр. Бірақ көп бейнебаяндарды біз әзірше халыққа таратпай тоқтай тұрдық. Осындай ойлы, кішкене ойландыратын халықтың жаңағы қазіргі жағдайды ескере отырып, қазіргі жағдайға байланысты жаңағы көңілді бір жалтыраған әндерді көп шығармауға тырысып жатырмыз. Өйткені халықтың көңіл күйі көтерілсін. Ол мынау мұңайып, уайымда отырған халықтың алдына шығып, секеңдеп, жалтырап шыға беруде әбестік деп санаймын. Сондықтан да шығармашылығымыз тоқтап қалды деп айтпасақ та, әзірше халықтың көңіл күйіне қарай жұмыс істеуіміз керек деп ойлаймын. Жазира ханым, сіз бүгін студиямызға келет дегеннен кейін арнайы мен үйдегі домбырамды алып келген болатынмын. Сізге бір қолқа салғымыз келіп тұр. Айнымас Айғаным телехикаясының саундтрегін әрине бағдарламамыздың соңында орындап берерсіз. Оған дейін домбырамен әдемі термелеріңізден тарту етсеңіз көрерменге қалай болар екен? Тамаша, керемет домбыра екен. Термесін айтып берейін. Дүниеде адам бармай арман жоқ. Біреудің жары жаман дәлмені жоқ. Баласы тілін алмас біреулердің салатын оны жөнге пәрмәні жоқ. Біреудің борышы көп төленбеген, баласы бойдақ отыр үйленбеген. Ел жұрты мен ағайыннан айырылып, біреулер жат елінде жүр. Үйренбеген әрдашым, пәдишадай болса дағы, қайтсынай ода жалғыз байлығы жоқ. Біреудің досы бұзар айтқан сөзін, шығармай сарғайтады ғазиз жүзін. Біреулер дүние жүзін көре алмайдай, құдайың соқыр қылған екі көзін әрдашым, әрдашым. Енді бұл терме ұзақтау, бірақ таңғы эфирді әлі ұйқымыз ашылмай тұр. Осылай қысқа қайырасыз. Рахмет, көп-көп. Рахмет, алғысымызды білдіреміз. Жалпы домбырамен өзіңіздің жеке парақшаңызды әлеуметтік желіде жиі-жиі осындай ән салып жариялап тұратыңызды көріп жүрміз, тыңдаймыз, тамсанамыз. Үйде күнделікті ән шырқайсыз ба? Жалпы ән салуға, дауысты бабында ұстауға қанша уақытыңызды арнайсыз? Негізі уақыт арнау керек. Бірақ сол гастрольдік сапарда жүріп, домбыра тартатын көбінесе бізде сахнада емес, жолда уақытымыз өтіп, сол бір өкініштісі домбыраны көп қолға аламаймыз. Енді қазір үйде домбыраны қолға алуға тырысам, әрине қызым ұйықтап жатқан кезде. Жалпы әншілерде спорт шеберлері сияқты дауысты шынықтырып, жаттықтырып тұру керек қой. Енді барынша соған тырысып жатырмыз. Енді қазір үйдегі балаларыңыздан, кішкентайыңыздан өнерге деген қызығушылық байқалып жатыр ма? Музыка қабілеті, есту қабілеті деген сияқты. Енді кішкентайынан көрінетін еді ғой?
біздің ұлымызда дауыс бәрі керемет. Бірақ өнерге қызықпайды. Қызықпай ма әлде, білмеймін, бала кезде біз көп сахнаға шығарып кішкентайында. Шаршатып қойдық па? Дауысы ән айтқанда керемет, бірақ өзі қазір бизнес жолында кәсіпкер деп айтсақ болады. Ал қызымыз өнерге жақын сияқты. Мысалы, мен сахнаға шығарда, бір жаққа шығарда жаңа киім киіп шығам ғой. Жаңа киім киіп шықсам, басынан аяғына дейін артына да былай қарайды, бірден енді асқан қыз ғой. Күлі бар жерлерге қарап, күліп, былай ұстап. Қызығы. Иә, сол сәнге құмар болады ау, және биге құмар болуы мүмкін. Енді болашақты көре жатамыз. Қай мамандыққа жақын, өзінің жан дүниесі нені қалайды, соған баланы жіберу керек деп ойлаймын. Сен мынандай мамандық болуың керек. Қазіргі заманда мына мамандықтың пайдасы бар, мына мамандықтың пайдасы жоқ деп ата-аналар жол көрсетуге болады енді, бірақ баланы қинап қойып бір мамандыққа салуға болмайды деп ойлаймын. Қолдап, қуаттап демеп отыру керек дейсіз. Қолдап, ақыл сұраса, егер қайсын таңдайын деген ой болып тұрса, әрине көмектесу керек. Қазбектің кәсібі жайында айтып қалдыңыз жаңа ғана. Негізі бизнес, кәсіп дедіңіз. Біз жақсы білеміз, елімізге белгілі әнші Сәкен Майғазиевтің ұлымен бірге кәсіп істейді ау деймін шамасы. Қандай бағытта шаруаны дөңгелетіп жатыр жігіттер? Енді оны кейін болашақта өзі келіп айтсын. Жаңағы Сәкен Майғазиевтің ұлымен дос олар. Болашақта бірігіп әртүрлі жұмыстар жасайтын да ойлары бар. Қазір бизнес туралы мен айтпай қойын. Өзі мүмкін болашақта. Бұрындары Қазбекті көп осылай сұхбаттарға бірге келсінші деп шақыратын кезде ол айтатын. Мама, папа, мен сіздермен барып, сұхбатқа барып отырған ұят қой. Мен әлі бір дәрежеге жеткен жоқпын. Мен әншілердің баласымын деп мен қалай отырам ол жерде. Өзім бір жетістікке жетіп алайын, сонда өзім барып Қазбек Қожахметов болып отырып сұхбат берейін. Қандай керемет. Деп содан бері сұхбатқа шақырмайтын болдық, бармайтын болдық. Ол өзінің кәсібі жайлы айтуға болашақта келуі мүмкін шақырсаңыздар. Терең ойлы, өте тәрбиелі жігіт екен. Жалпы бала тәрбиесіне қатысты сіздің қандай ұстанымдарыңыз бар? Осындай ұлды, осындай тәтті қызды қалай тәрбиелеп жатырсыз? Мен айтар едім, тәрбие ата-ананың өзінің жүріс-тұрысы деп. Балам сондай бол, балам мындай бол деп айта бергенмен ол болмайды. Ата-ана өзінің жүріс-тұрысына, істеген іс-әрекетіне абай болып, сақ болып дұрыс жүріп тұрса, бала да дәл сондай болады. Ал қосымша айтылып тұрады, былай болу керек, мейірімді болу керек, адамдарға жақсылық жасаған сайын саған жақсылық еселеп келеді деген сияқты айтылады арасында. Бірақ көп ақыл айтпаймыз. Керісінше ұлымызбен қазір біз ақылдасамыз, сырласамыз, одан ақыл сұраймыз. Мен ойлаймын, әр баланың, әр адамның өзінің жаратылысы бар. Алла Тағала өзі жаратқан болмысы, мінезі бар. Оған тек білімді, мейірімділікті дәріптеп отырсақ, балалар жақсы өседі. Өйткені бір отбасында 6, 7, 8 бала болады, олардың барлығы бірдей болып шықпайды ғой. Сондықтан да әр туылған бала, ол дара туылған бала болады, өздерінің жаратылысы, өзінің қалауы болады. Жеке меншігімсің сен менің деп балаға қарауға болмайды деп ойлаймын. Ол Алланың жаратқаны. Иә, және де өзіңіз де айтып отырсыз ғой, балаға үлгі болу керек деп. Сіздердің үлкендерге деген құрметтеріңізді әрқашан байқап отырамыз. Білуімше осы жақында карантин уақытында ауылға барыпсыз, аралға барыпсыз, 2 ай уақытыңызды сонда өткізіпсіз. Аралдағы ағайын Иринаның ата-анасы керемет жандар деп Жазира ханымға сондай бір ықыласын білдіріпті. Сұхбатымыздың алдында кішкене әңгімелесіп. Иә, осы 2 ай ауылда болған кезде бірнеше адамнан Иринаның ата-анасы туралы естіп, Иринаны бұрыннан жақсы көретін, бірақ ата-анасы туралы естігенде Иринаның нағыз текті қыз екенін, сондай мейірімді адамдардың, жандар таза адамдардың қыз екенін
біліп, мен Иринаны одан да қатты жақсы көріп қалдым. Көп рахмет. Көп адамға жақсылық жасап, мейірімділік танып, еңбекқорлық жетістіктерге жетіп отырған сондай ата-аналар екен. Мен қуаныштымын осындай. Менің келін болып түскен жерімнен осындай қыздар шығып жатқанына. Иә, бізде енді бүкіл арал болып сіздердің жетістіктеріңізді бақылап отырып мақтанатынбыз. Рахмет. Осылай әлем кішкентай. Екі ай ауылда болып, ауылға бауыр басқанбыз. Келіп, мына жақта үйге келгеннен кейін, біраз уақыттан кейін, бір-екі айдан кейін қайтадан ауылға барғымыз келіп, енді көпшілік қой ол жақта. Үлкен қара шаңырақ, біз барғанда барлығы жиналады. Сол ауылға жиі барып тұру керек деген сол екен. Барған сайын бауыр басы береді екенбіз. Ал көрмесе, бармаса адам жат болып кетеді ғой. Және Таңшолпанға да жиі-жиі келіп тұрыңыз. Арнайы қонақ болып шақырғанда уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз сөзіңізге. Көп рахмет. Рахмет. Ал енді бүгінгі сұхбатымыздың кульминациясы бүгін ұлттық арнада алғашқы бөлімі шығатын Айнымас Айғаным телехикаясының саундтрегін қазір Жазира Байырбекова орындайды. Ұлттық арнада амандықта, жақсылықта жүздескенше көрермен қауым бағдарламамызды Жазира ханымның керемет әнімен қорытындылаймыз. Мархабат, сахнаға шыға қойыңыз. Ұлттық арнада Жазира Байырбекова сіздер үшін ән шырқайды. Қабыл алыңыздар. Жанған қуат сыйлайды, жаныма шуақ сыйлайды.